соңғы 4 жылда Шығыс Қазақстан облысы мен Павлодар облысының 10 мыңға жоқ тұрғынында иммун тапшылығы вирусы анықталған. Сондай осы өңірлерде СПИД жұқтырып емделуден бас тартып жүрген 500-ге адам есепке алынды. Мұндай жұмыстар Қазақстан мен ақш арасындағы флагман жобасы аясында жүргізілді. Атқарылған шара барысында дертке шалдыққандарды тіркеу, оларды бақылау бойынша ақпараттық жүйе жасалды. Енді мамандар науқастардың денсаулығы туралы ақпаратты электронды түрде ала алады. Айта кетейік, бүгінде Қазақстанда осы вирусты жұқтырған 24 мың адам бар. ВИЧ инфекция көбінде скрининг арқылы анықталады. Өзін өзі тестілеу жаңа сілекей арқылы экспресс тестіден өткізу, туберкулезге скринингтен өткізу, жыныстық жолмен жұғатын ауруларға скрининг өткізу, осы барлық зерттеудің нәтижелері осы ақпараттық жүйеге енгізіледі. Науқастар бар емес пе біздің емнен бас тартып жаңа қашып жүрген осы науқастарды да іздестіруге барлық ақпарат осы ақпараттық жүйеде орналасқан болады. Бұл ақпараттық жүйе біздің жұмысымызда көптеген жеңілдік береді.